Армысыздар, эфирде жаңалықтар. Бүгінгі күннің басты оқиғаларымен бірінші қарағанды телеарнасының тілшілері және мен Айдар Амангелді таныстыратын боламын. Алдымен аңдатпа. Қарағандылық дәрігерлер 68 мыңның маскасын тағып жүр. Жұрт арасында қызу талқыға түскен бұл ақпаратқа облыстың бас дәрігері не деп түсініктеме берді. Шаһарымызда баспана кезегінде 17 мыңнан астам адам тұр. Тұрғын үй қатынастары мәселелері қалалық әкімдікте өткен аппараттық жиында талқыланды. Қарағандылық құтқарушы 3 баланы өсіріп отырғанына қарамастан, балалар үйінен 6 қызды асырап алған. Бүгінде барлығын оқытып, тәрбие беруде. Мемлекет басшысы Қарағанды облысына жұмыс сапары барысында ArcelorMittal Теміртау металлургиялық комбинатына және бірқатар индустриалды өндірістерді аралады. Қасым Жомарт Тоқаев еңбек ұжымымен әңгімелесіп жұмыстарына табыс тіледі. Қасым Жомарт Тоқаев ArcelorMittal Теміртау металлургия комбинатындағы мырышпен және алюминиймен қаптау цехының жұмысымен танысты. Мұнда мырышпен қапталған орамды және табақша өнімдерін өндіреді. Цехтің жалпы өндірісті қуаты жылына 700 мың тонна өнім шығаруға жетеді. Президент өз кезегінде өндіріс қуатын арттырып, барлық мәселе біртіндеп шешілетінін жеткізді. Сондай-ақ еңбек ұжымына табыс тіледі. Мемлекет басшысы цехтың дайын өнімдерімен жұмыс жүктемесінде қарап көрді. Мырышпен қапталған табақшаларға конструкциялық материалдар өндірісімен құрылыста сұраныс жоғары. Сондай-ақ президентке кәсіпорындарды одан ары дамыту перспективасы, жаңа кокс батареясы құрылысының жоспары, экологиялық қалдықтарды азайту жөнінде қабылданып жатқан шаралар жайында баяндалды. Содан кейін елордалық қонақтар YDZ Corporation жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне барды. Ферроқорытпа зауыты небәрі 1,5 жыл жұмыс істейді. Мұндағы басты өнім түрі жоғары сапалы ферросилиций. Тек 560 адам жылына 180 мың тонна өнім өндіреді. Сонымен бірге жұмысшылардың орташа жалақысы 305 мың теңгені құрайды. Зауыттың акционерлері аталған жобаның жергілікті және жаһандық сұранысты қамтамасыз ететінін айтады. Пандемия кезінде компания өнімінің сатылу аумағы артып, еліміздің экспорттық әлеуетін көтеруге үлес қосты. Қазіргі таңда зауыт өз өнімін әлемнің 37 еліне экспорттайды. Енді біз 4-ші пешті іске қосуға кірісіп жатырмыз. Алдағы уақытта жыл сайын 240 мың тоннаға дейін көлемде өнім шығару жоспарланып отыр. Сондай-ақ компания COVID-19 пандемиясының бірінші толқыны кезінде жұмыс кестесін вақталық әдіске көшіріп, барлық қажетті жағдай жасаған арқасында қазіргі өндіріс көлемін сақтап қалды. Сонымен қатар президент Қазкарбон жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің жаңа жобасымен танысты. Бұл өте қажетті және жақсы жоба, құтты болсын. Қазақстанды индустрияландыруға қомақты үлес қосқанын айтпағанның өзінде ел экономикасының маңызды активі саналады. Өндірісті жылдам көріп шықтық, бірақ бұған қатысты үлкен жоспарларымыз бар. Бақылап көмектесіп отырамыз. Бұдан бөлек мемлекет басшысы Сарыарқа арнайы экономикалық аймағының даму перспективасымен танысты. Облыс әкімі Жеңіс Қасымбек президентке арнайы экономикалық аймақтағы инвестициялық жобалардың жүзеге асырылу барысы, тұрақты жұмыс орындарын ашу, жеке және шетелдік инвестицияларды тарту, сондай Қазақстан мен Германияның бірлескен кәсіпорнының жұмысы туралы баяндап берді. Ал әлемде өршіп тұрған індет Қазақстанның барлық аймағында тіркелді. Республикада вирустың көбеюі 1,07% құрайды, яғни 700 адамнан біреуі. Инфекциялық төсек орнының толу деңгейі 22%, жансақтау орны 17%. Премьер-министр Асқар Мамин коронавирустық инфекцияның елде таралуын болдырмау жөніндегі ведомствоаралық комиссияның кезекті отырысын өткізді.
Қазіргі уақытта 5 облыс қызыл аймаққа енген. Атап айтқанда Шығыс Қазақстан, Павлодар, Қостанай, Солтүстік Қазақстан және Ақмола өңірлері сары аймақ ретінде Батыс Қазақстан облысы мен Нұр-Сұлтан қаласы белгіленген. Қарағанды облысы жасыл аймақтың қатарына кіреді. Алайда әлемді алаңдатып отырған індеттің деңгейі Қазақстанның барлық облыстарында тіркелген. Үкімет басшысы денсаулық сақтау және индустрия министрліктеріне әкімдіктермен бірге медициналық жабдықтар жеткізуді аяқтауды және жұқпалы аурулар ауруханаларының жансақтау бөлімшелерін толықтай қамтамасыз етуді тапсырды. Ішкі істер, еңбек, білім, қорғаныс министрліктеріне әкімдіктермен бірге профилактикалық және эпидемия қарсы шаралардың сақталуын бақылауды күшейту ескертілді. Денсаулық сақтау министрлігіне дәрі-дәрмектердің шекті құнын төмендету мақсатында бір апта ішінде антиковидтердің бағасын реттеуді өзгерту тапсырылды. Соңғы тәулікте Қарағанды облысында аталған індетпен ауырған 15 жаңа науқас анықталып, 15 адам сауығып шықты. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал қарағандылық дәрігерлер 68 мыңның маскасын тағып жүр. Олар мына бетпердені мамырда 200 данасын 13,6 миллион теңгеге сатып алған. Мемлекеттік сатып алу сайтында лот жарияланып, Golden Stock компаниясы арқылы Польшадан алдырған. Келісімшарт бұл компаниямен сәуір айында жасалған. Мемлекеттік сатып алу порталында техникалық құжатқа сәйкес маскаға деген толық сипаттама көрсетілмегендіктен сарапшылар тарапынан сұрақ туындаған. Әлеуметтік желіде ақпарат лезде тарап, жұрттың қызу пікір таласына қалды. Осыған түсініктеме беруге асыққан облыстың бас дәрігері пандемияның бірінші толқынында ойлануға уақыт болмаған соң осындай бағаға сатып алуға мәжбүр болғанын айтады. Сөзінше бір данасы қомақты сомма тұратын масканы 3-4 апта ғана қолдануға болады екен. Мұндай шығынға мамандарға жоғары қауіпсіздікті қамтамасыз ету үшін бардық. Ешкімде күмән болмау керек деп ойлаймын. Бағасына талдау жасағандарға айтарым, масканың қазіргі бағасы мен жаздағы бағасын салыстыруға болмайды. Ол кезде тіпті күнделікті масканың бағасы да қымбат болды. Мен өзім алдырмадым. Бұл реаниматолог дәрігерлердің қалауы болды. Өзге де жаңалықтар, медициналық бетперде мен антисептик коронавирустың алдын алудың маңызды шаралары болып қала береді. Жалпы COVID-19 балаларға қалай жұғады? Ересек адам мен бүлдіршіндерді қалай емдейді? Осы және өзге де сұрақтарға облыстық клиникалық аурухананың дәрігері жауап берді. Вируспен күресудің ең тиімді әдісі вакцинация. Алайда бүгінде жасалып жатқан вакциналардың ешқайсысы клиникалық сынақтардан өткен жоқ. Сол себепті дәрігерлер қорғаныс маскалары мен антисептиктерді қолдану COVID-19-дың алдын алудың маңызды шаралары болып қала беретінін алға тартады. Ақ халаттылардың айтуынша, балалардың коронавирусқа ересектерге қарағанда жеңіл түрде төзетінін және емдеу негізінен симптоматикалық түрде тағайындалатынын айтады. Емдеу әдісі де ескеріледі. Дәрігерлер емделушінің жасына және денесінің салмағына сәйкес емдеуді тағайындайды. Сохраняется на поверхности от 2 до 48 часов. Желдетілмейтін ғимараттың ішінде 3 тәуліктей сақталады. Көбіне пойыздар мен жедел сатыларда. Әрине медициналық бетперде кию. Бастысы дұрыс кию маңызды. Әсіресе ауыздан бөлек мұрынды жабу керек. Ол өзіңізді де, өзгені де сақтайды. Бүгінде облыстық жұқпалы аурулар ауруханасы штаттық режимде жұмыс жасап жатыр. Орталықта коронавирус жұқтырған науқастарға арнап 5 орын жабдықталған. Қазір барлығы бос емес. Айта кетейік, қазіргі таңда қауіпті індетті жұқтыру жағынан Қарағанды облысы жасыл аумақта, яғни жағдай тұрақты. Осы тұрақтылықты сақтап қалу үшін қауіпсіздік шараларын естен шығармайық. Айдар Амангелді, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал шаһарымызда баспана кезегінде 17 мыңнан астам адам тұр. Бұл негізінен бюджеттік ұйымдардың қызметкерлері, халықтың әлеуметтік осал топтары, жетім балалар мен көп балалы отбасылар, тұрғын үй қатынастары мәселелері қалалық әкімдікте өткен аппараттық жиында талқыланды. Қаладағы құжат айналымы біртіндеп электронды форматқа көшіріліп, баспана кезегі автоматтандырылған, бірақ мұнда да бірқатар қиыншылық туындайды. Мәселен, 61 қарағандылықтың жеке сәйкестендіру нөмірі жоқ көрінеді. Кейбір құжаттар жоғалып кеткен. Они у нас в базе есть, они у нас состоят.
Олар біздің базада бар, бірақ туған жылдармен есімдері жазылмаған. Десек те кезекте тұр, кезектері де жылжып жатыр. Жақында табамыз деген ойдамын. Ағымдағы жылы 162 қарағандылық бақытты отбасы бағдарламасы бойынша несие алған. 14-ші шағын аудандағы 130 пәтер нұрлы жер аясында таратылды. Тағы 180 отбасы тұрғын үй құрылыс жинақ банк арқылы трилистниктің 6-ші үйіне қоныс аударады. Жыл соңына дейін панель орталықтағы нөмір 3-ші үй қолданысқа беріледі деп жоспарланып отыр. Оған зейнеткерлер, ардагерлер, көпбалалы және толық емес отбасылар, мүгедек балалары барлар, жетім қалғандар, сондай-ақ мемлекеттік қызметкерлер қатыса алады. Сондай-ақ шаңырақ бағдарламасы жүзеге асырылып жатыр. Онда тұрғын үй құрылыс жинақ банкіндегі шоттарына займ мөлшерінің 10%-нан кем түспейтін соманы бастапқы жарна ретінде жинаулары қажет. Несиелендіру мерзімі 20 жылға дейін. Шахар басшысы өз кезегінде тұрғын үй бағдарламаларының талаптарын сапалы және қысқа мерзімде орындауға шақырды. Бізде мәселесі бұрыннан шешілмей жатқан үйлер бар. Оларды тұрғындармен ақылдаса келе дұрыс әрі тиімді түрде шешу қажет. Тағы тұрғындармен кездесіп, ортақ шешімге келіп, жол картасын жасаңыздар. Төтенші жағдай басқармасымен де сөйлесіп, ең бірінші кезекте қауіпсіздік мәселесі. Осы жағдайды да қаперге алыңыздар. Сондай-ақ Ермағанбет Бөлікбаев жаңа ғимараттардың құрылысын уақытылы аяқтап, тұрғындардың барлық ескертулеріне жедел жауап беруді тапсырды. Ал жұмыс сапасына мердігер ұйымдар жауап беретін болады. Айжырқын Сейсен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымыз әрі қарай жалғастырсақ, Теміртауда айуандықпен кісі өлтірілген жергілікті кәсіпкер қылмыскерлердің құрбаны болды. Қазіргі уақытта аталған факті бойынша полиция тергеуді бастады. Өткен аптаның соңында Теміртауда кісі өлімі болды. Бауыржан Момышұлы даңғылындағы үйлердің бірінен ер адамның мәйіті табылды. 50 жастағы азаматты біреулер өз пәтерінде өлтіріп кеткен. Көршілерінің айтуынша олар сол күні күдік тудыратын ештеңе байқамаған. Дело в том, что было вооруженное нападение на квартиру. Пәтерге қарулы шабуыл жасалып, олар ақша бопсалаған, көршімді ұрып тастапты. Мен мүлде ештеңе естімедім. Бұл жай ғана емес менің түсінуімше. Адамдар дайындалып келген. Мен үйде жүргенмін, ас үйде болдым. Қайтыс болған адам Сластена дүкенінің иесі, парасатты жан болатын. Оның өліміне әртүрлі жағдай себеп болуы мүмкін дейді тұрғындар. Настолько человек, ол сондай сабырлы және позитивті болды. Біреуге жамандық жасады деп ойламаймын. Ол өз ісімен айналысты және жеке бизнесі болды. Қазіргі уақытта бұл іс бойынша тергеу жүргізіліп жатыр. Аталған факті бойынша Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 99-шы бабы 2-ші тармағына сәйкес қылмыстық іс қозғалып, қазіргі уақытта полиция қызметкерлері мен күдіктілерді анықтау және ұстау бойынша кешенді іс-шаралар жүргізілуде. Осы оқиғаның аясында Теміртауда жергілікті такси жүргізушісін өлтіру туралы қауесет тарады. Алайда полиция бұл фактіні жоққа шығарды және қала тұрғындарын тек ресми ақпаратқа сенуге шақырады. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал қарағандылық төтеншеліктер қызыл жалынмен күресті әлі де жалғастыруда. Бүгін шаһарымызда тағы бір өрт оқиғасы орын алды. Абырой болғанда зардап шеккендер жоқ. Хмельницкий көшесіндегі өрттің жалпы аумағы 150 шаршы метрді құрады. Үйдің шатырынан шыққан тілсіз жауды жоюға 48 адам мен 9 бірлік техника жұмылдырылды. 2020 жылдың 24 қарашасында сағат 11:04-те 101 пультіне Богдан Нахменцев көшесіндегі үй жанып жатқан туралы хабарлама келіп түсті. Өрт орнына келген кезде үйдің шатыры және шатырының жақтаулары жанып жатқаны белгілі болды. Сөндіру аумағы 150 шаршы метр. Қарағандылық құтқарушы балалар үйінен 6 қызды асырап алды. Мейірбандық танытып отырған ерлі зайыпты Николай мен Татьянаның өз кіндігінен тағы 3 баласы бар. Отбасы мұндай шешімге қалай келді? Не себепті таңдау қыздарға түсті және көп балалы әке бала тәрбиесінде қандай қағида ұстанады? Толығырақ келесі бейнесюжетте. Карин, как твоя учеба там? Онлайн? Хорошо?
Ну, пойдет это не пойдет, надо, чтобы хорошо было, отлично. Практика. Ну, молодец. Міне, алты бірдей қызды бақытқа кенелткен құтқарушының отбасы осы. Николай мен Татьянаның өздерінен туған үш баласы бола тұра. Осынай жауапты да батыл шешім қабылдаған. Николай Соболевский 2013 жылдан бері төтенше жағдайлар қызметінде құтқарушы болып қызмет жасайды. Ал жұбайы болса балалар үйінде тәрбиеші. Бастапқыда бұл отбасы бір қыз баланы қамқорлықтарына алған. Бірақ балалар үйіндегі тәрбиеленушілерді көріп, басқаларында қимай қалыпты. Қазір бірден 9 балалы болып отыр. С детского дома, каждый своим характером. Балалардың өз мінездері болды. Жас болса да қаншама қиындық көріп үлгерген. Бірақ бұл бағытта жұмыс жасап, ненің дұрыс, ненің бұрыс екенін түсіндіріп, тәрбие береміз. Әрине, басында қиыншылықтар болды. Көп сөйлей, бала асырап алу оңай деп. Жоқ, бұл біріншіден үлкен жауапкершілік, екіншіден ұзақ жұмысты қажет етеді. Бірақ соған қарамастан осындай шешім қабылдап, қазір біз үлкен отбасыға айналып отырмыз. Негізінен бала асырап алу идеясын туған қыздар ұсынған. Ол сіңілісі болғанын қалайтын үнемі айтып жүретін көрінеді. Нинель кішкентай кезінен анасымен бірге балалар үйіне барып, сондағы қыздармен достасып үлгереді. Кейін ата-анасы да көп ойланбастан, қыздарының өтінішін құптап, бірнеше жылдың ішінде балаларды асырап алады. У нас бытовые какие-то бывают. Бізде тұрмыстық түсініспеушілік болып тұрады, бірақ бір-бірімізбен қатты ұрсысып, ондай болған емес. Керісінше, бір-бірімізге көмектесіп, қолдау көрсетеміз. Уақытты бірге әрі қызықты өткізуге тырысамыз. Қыздардың көздерінде қуаныш пен шаттық байқалады, ең бастысы мейірім сезіліп тұр. Соболевскийлер отбасы балалардың қай бастамасы болмасын қолдап, барынша спортқа жақын болуларына жағдай жасауда. Я была рада. Мені асырап алғанда өте қуанышты болдым. Жаңа үйге басында үйренісе алмадым, бірақ қыздар маған көмектесті. Бірден достасып, бауыр басып кеттік. Сабақтарыма да көп көмектеседі. Өте бақыттымын. Қыздардың ең үлкені қазір 25-те, кішісі 11 жаста. Олар өздерін бір отбасының толық мүшелеріндей сезінеді. Өйткені оларды ешкім бөліп жармайды, теңдей жақсы көреді. Алдағы уақытта отбасы кен баспанаға қол жеткізсе, ол бала асырап алу да жоспарда бар көрінеді. Ажырқын Сейсен, Данил Тарасов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Кезекті спорт жаңалықтарына берсе, Қарағандылық Сарыарқа хоккей клубы құлагер ұжымынан айласын асыра алмады. Қос ұжым арасындағы екінші кездесу петропавлдықтардың пайдасына шешілді. Есеп 3-2. Бастапқы ойын бөлігінде есеп ашылмады. Сарыарқа ұжымы бірнеше қауіпті шабуыл ұйымдастырып көрді. Алайда қарсыластың қақпашысы барлық шайбаға төтеп берді. Екінші 20 минутта қос команда ширақтық танытып бір-бір шайбадан соқты. Таблодағы бірде-бір көрсеткіші екінші кезеңнің соңына дейін сақталды. Шешуші үшінші кезеңде петропавлдық жігіттер есептен алға шықты. Бірақ бұл қуаныш ұзаққа созылмады. Себебі Эдгар Сингсна таблода көрсеткішті 2-2 жеткізді. Осылайша кездесудің негізгі уақытында жеңімпаз анықталмай буллеттер сериясына ұласты. Ал бұл жерде айдын иелерінің бағы мен бабы қатар шауып жерлестерімізден басым бола білді. Бәріңізге белгілі, біз командан жаңадан жасақтадық. Бұл жігіттердің үйренері көп әлі. Бүгінгі ойынға келетін болса, қателіктермен өкінші сәттер болды. Біз енді сол бойынша жұмыс жасаймыз. 14 ойынның қорытындысы бойынша Сарыарқа турнирлік кестеде 3-ші орынға жайғасты. Айта кетейік, арқа жігіттері бүгін Кеншілер шаһарына оралды. Айдар Амангелді, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай, мен сіздермен қоштасамын, амандықта жүздескенше.